Туған жер, сен әуелі анаңның ақ сүтінен нәр алып, бесікте құндақтаулы жаттың. Сөйтіп жатып, уілдейтінді шығардың. Сосын отыруды үйрендің. Тұруға да шаман келе бастады. Алақай, міне тәй-тәй басып жүріп те кеттің. Сонда сен алғаш рет табаныңа мамықта тиген туған жердің қасиетті де құнарлы топырағын бастың. Келер жылақ таяқты ат қып мініп шапқылай жөнелдің. Сол таяқта сен туған жердің талынан кесіліп алынған болатын. Ағаларыңа немесе ауылдағы ересек балаларға еріп, қармақ салып, өзенге бардың. Ол өзен де туған жердің төсінде ағады. Ондағы ақ сазан, ақ балық, ала бұға, шортан, тағы да басқа балықтар туған жердің ризығы. Жаздай жағалай ауыл қонған көлге барып, талай-талай рахаттана шомылған боларсың. Ол көлде балақай, біліп қой, туған жердің нәрі. Сонда шалқар судың айдынында жұбын жазбай жүзіп жүрген кербез аққуларға көзің түскен болар. Құс төресі сол аққулар да өзің өскен өлкенің көркі, қаз, үйрек, қасқалдақ, басқа да су құстарының неше түрін көрдің. Сол көлдің жағасынан бұлар да сен туған жерді мекен етеді, өсіп өнеді, өркен жаяды. Ұлан байтақ қазақ даласы, түз тағасы, киек, тәутеке, арқар, аю, барыс, қабылан сияқты жабайы аңдар да қоныс етеді. Туған жеріміз Қазақстанда суы телегей теңізде, ұшар басын мәңгі қар басқан зіңгір тауда, көкпеңбек боп бой түзеген орман тоғайда баршылық. Сайып келгенде әрбір адам үшін туған жердің қадірлі, қымбат ештеңе жоқ. Өйткені сен ең алғаш дүниеге келген сәтіңнен бастап, осы өлке саған алтын бесік, ата мекен болып саналады. Сенің ғана емес, сенің әкең мен шешеңе, сенен кейінгілерге де қадірлі қоныс болып қала бермек. Сондықтан туған жерді сырт жаудан қорғап қалу, соған күн ілгері дайын тұру парыз. Отан. Тұманбай Молдағалиев. Ықшамда балынды. Ойлайтын ылғи қамыңды, әкең де сенің отаның, ақ сүттін берген аямай, анаң да туған отаның. Бауырың, туыс тумаң да, отаның сенің біл бала. Алыстап арман қуғанда, намысын оның былғама. Жаттаған ғажап жырларың, оқыған мың сан кітабың, ұқтырар отанның мәнін, оқпасаң оны жұтадың. Шығатын өзің тауларда, бұлт басып тұрған төбесін, жападан жалғыз қалғанда, әкеңдей оған сенесің. Бәрі де сенің отаның, бойыңды биіктететін, рухына балап атаның, өлгенше сүйіп өтетін. Қазақстан таулары. Айбатыр Сейтақ. Әр ауылы ән отау, жетісу жер жанаты, асқарлы алатау, құшағында алматы. Кімнен қуат аламыз, тау болмаса сән қайда? Жатыр ұлы даламыз, арқар сүйеп алтайға. Көкке тіккен түндігі, таулар менен мақтанам. Ұлытау жер кіндігі, ұлт бірлігін сақтаған. Көкше тауда мүсін көп, көрген адам тамсанған. Әрбір тасы сыр шертіп, ақ қайыңы ән салған. Тыңда таудың ән жырын, бұлақ ағар сыңғырлап, қарқаралы бүгінде мәди әнін түр шырқап. Таудың бәрі тағдырлы, керек оны бағалау, қазақ үшін қадірлі, қасиетті Қаратау. Тау жуынса жауынға, таста жібіп бұлқынған, баян ауыл тауымда сұлулықпен сұртынған. Ақыл құйған санама, ата мекен аумағы, көрік берген далама,
Қазақстан таулары.